әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқала. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тақта арқалап. Ақ киімді денелі ақсақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап керіп қалды. Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуден, 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол. Адам боламын десеңіз, тілеуің өмір алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпа, 5 дұшпаның білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, 5 асыл іс көнсеңіз. Сегізаяқ, алыстан зерлеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған, толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең көзіңді. Көз сұр бұлт, сөз сұлық қаптайды аспан, көз болып дым қылтыман жерді басқан, білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, жыл қойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Құлақтан кіріп ойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиынынан қиыстырар ерданасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы, айтушы, мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әлі кешегі алып пен ханның ертегісін айтып бітпедіңіз ғой, тағы да бір ертегі айтыңызшы. Ой, айналайын қарағым, сабыр ет. Кеше сен ертекті айтқан кезде қандай ой түйдің? Айта қойшы қарағым. Мен хан әдірженді алып өзінің күшін қатты ұстай алмай қалды. Бәсе, менің Ибрахимім өте зерек. Жақсы түсініпті. Көрдің бе балам? Әр адам әділ болу керек. Үнемі шынайы болу қажет. Біле білсең, жігіттің батырлығы жүрегінде, ал ақылы оның адамгершілігінде. Қазақ халқының рухани көшбасшысы Абай Құнанбайұлы бүкіл түркі және әлемдік әдебиеттің жарық жұлдызы. Оның шығармашылығы даналықтың, әділеттіліктің, білім мен адамгершіліктің қайнар көзі. Абайдың өнегесін жаңғыртып, оның ілімін насихаттау әр қайсымыздың парызымыз. Ұлы ақынның рухы бізге күш беріп, қазақ халқының бірлігін нығайта берсін. Мерейтой құтты болсын.